Қызылорда облысы Арал ауданында жанар жағармай сақтайтын қойманың өртенуі салдарынан күйік шалған үш адам облыстық медициналық орталыққа жеткізілді. Аймақтың ең үздік дәрігер мамандары зардап шегушінің өмірін сақтап қалуға барын салып жатыр. Еске сала кетсек, бірнеше күн бұрын Жақсығыл шауылындағы Арал тұз зауытының сұйық отын қоймасы жарылып, ауадағы УАЗ фермер көлігі де жанып кеткен болатын. Апат кезінде резервуар ішінде үш жұмысшы болған, қазіргі таңда денелерінің 70%-ын астамы күйіп қалған азаматтар санавиация арқылы облыстық медициналық орталығына жеткізілді. Олар жан сақтау бөлімінде ауыр халде жатыр. Быстрый диагноз термический ожог. 2-3 А дәрежелі терметикалық күйік шалу аймағы 70%-дан асады. Қазіргі таңда жансақтау бөлімінде барлық арнайы емдом шаралары жасалуда. Сондай-ақ қосымша Астана қаласынан мамандар шақыртылуда.